Түн қараңғы, аспан айлы, жылды шашар жарғын, жүрегінде сары мұң бар, шымыңдайды бәрібір. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, тікелей эфирде 4.0 жастар бағдарламасы. Привет, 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 дорогие телезрители! В эфире молодежный телетриптих 4.0. Эту ночь сегодня вместе с вами встречаем мы, я вам Жан Утемисов. Женя Иван Дубейко. Этим прекрасным вечером мы подарим вам заряд отличного настроения не только на эти выходные, но и на всю будущую неделю. Ну а начнем, я думаю, с музыкального клипа, ведь музыка входит в отличный тандем с хорошим настроением. Ауыр жұмыс күннен соң 4.0 бағдарламасын қосып, құлақ құрышын қандырып, көтеріңкі көңілкі есейлар әсемен тыңдағанға не жетсін. Назарларыңыз әсем әнде болсын. Шыгерің болса, сенің болса, шырбетінде алым бас қамбалың жоқ. Ойда қайрат күш шыгерің қалса, сенің болса, шөпелейтін жүнеске амалың көп. Сондықтан сен жалындаған жас шағында, бұл өмірден тек жастанба. Өз қолыңмен жолыңды сабола шағында, өзің жайлы торса, ойлап торса, қалғаны тек бір өзің мұн қолында. Шайқалмайтын ер мінезің болса, бәрін жалса, өзгелердің залына сен бағын ба. Ешкінді тыңдама. Сондықтан сен жалындаған жас шағында, бұл өмірден тек жастан ба. Ойда қайрат күшкен өз болса, мен жолыңды сал бола шағында. Yeah.
Құрметті телекөрермендер, дәл қазір біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз. Өздеріңізді қызықтырар сұрақтарыңыз немесе ыстық ықыластарыңызды білдіргілеріңіз келсе, 25-25-05 нөміріне хабарласып, немесе WhatsApp, Instagram, Facebook әлеуметтік желілер арқылы хат жолдай аласыздар. Дорогие телезрители, оставайтесь ВКонтакте вместе с нами на сайте телеканала по адресу kokshetautv.kz. Звоните к нам в студию по номеру 252505, задавайте вопросы нашим сегодняшним гостям, делитесь своим настроением вместе с нами. Кроме того, вы можете оставить свои пожелания и поздравления в социальных сетях Facebook, Instagram и WhatsApp, номер которого у вас на экранах. Құрметті достар, алдағы бір сағат көлемінде біз сіздерді көтеріңкі көңіл-күй сыйлауға тырысатын боламыз. Өзекті тақырыптарды талқылап, қызықты адамдармен келелі сұхбат құратын боламыз. Ал осы, Иван, ең бірінші, осы сен мықты адамдар жайлы не білесің? Жалпы мықты болу үшін адамға қандай қасиеттер қажет? Ну, понимаешь, Гамжан, физическая сила и сила духа, казалось бы, два разных понятия, но их объединяет один занятный факт. Для того, чтобы стать сильнее, в обоих смыслах этого слова необходимо приложить немало усилий. Я, расында да күшті әрі мықты болып қалыптасу кез келгеннің қолынан келе бермейді. Ол үшін рухтың мықтылығы мен қажымас қайратқа жетелейтін еңбек қажет. Итак, тема нашего сегодняшнего эфира – Power Kazakhstan или Vivat Fitness. Я, біздің бүгінгі тақырыбымыз күш атасын танымас деп айтылады, және де бүгін біздің студиямызға қонақ болып келіп отырған республикалық бірнеше қазақ күресінен чемпионаттардың жүлдегері 2017 жылғы Көкшетау Барысының чемпионы, және де қазақ күресінен спорт шеберлігіне үміткер Ұлықбек Жоламан келіп отыр. Қош келдің, Ұлықбек. Добрый вечер. Добро пожаловать на студию. Итак, расскажите нам, пожалуйста, как стать таким же сильным, здоровым и спортивным, как вы? Енді бізді бала кезімізден әкешіміздің тәрбиесі деп білем, салауатты өмір салтын ұстануға, жаман жолдан аулақ болуға үйретіп, спортпен шұғылдануға ерте бастан тәрбиелеп отырып, осында жолға әкелді. Мектеп оқып жүрген кезімізде грек-рим күресімен айналысып жүрдім. Кейін осы студенттік өмірімде қазақша күреске қатысуға бел болдым. На, енді грек-рим күресінен қазақша күреске ауысу қаншалықты қиын, не болмаса қаншалықты жеңіл болды, сол жөнінде айтып өтсең? Енді грек-рим күресімен қазақша күрестің айырмашылығы бұл өте көп деп айтсам болады. Өйткені киім жағынан, форма жағынан және әдіс тәсілдері де басқаша болады. Өйткені мынау грек-рим күресінде жаңағы алысып, жерде алысып, жаңағы партер дейміз ғой, орысша айтқанда. Ал қазақша күресте тек аяққа тұрып, жаңағы стоя күресесің, және де қазақша күресте ол көп күшті қажет етеді. Күшпен жаңағыдай киімнен ұстап, жаңағы алысып күресуді талап етеді қазақша күрес. Енді дәл осы орайдан менде бір сұрақ туындап тұр. Жалпы кез келген адамның белгілі бір іспен, немесе белгілі бір спорт түрімен айналысуына белгілі бір адам себепкер үміткер болады. Енді осы сенің нақты күресті таңдауыңа не себеп болды, сол жайында айтып өтсең? Күрес менің өзі бала кезімнен қызығып өскен, қызығып жүрген спортым болатын. Және де біз жаңағы қазір білесіздер, қазақша күрестен Қазақстан барысы, әлем барысы әртүрлі турнирлер болады. Және де осы студент болып Көкшетау қаласына келген кезде мені осы қазақша күреске тартқан өзімнің тренерім, жаттықтырушым Ерік Шойнемов болды. Маған демеу көрсетіп, әдіс тәсілдерін үйретіп, осы қазақша күресіне алып келген болатын. Бірақ Көкшетауға келген уақыттың өзінде грек-рим күресімен тағы да айналысып жүрген не кедергі болды? Мен грек-рим күресімен жаңағыдай кәсіби түрде айналысқан жоқпын. Мектепте оқып жүрген кезімізде өзіміздің сыныптас балдармен барып тұратынбыз. Жаңағы бос жүргенше жаңағы жаттығуға барып тұратынбыз, спорт залға. Енді мынау қазақша күресін мен келіп Ерік ағайымның қолдауы бойынша кәсіби түрде бастадым деп айта аламын. Өйткені бізді республикалық турнирлерге бірнеше жарыстарға шығарып жүрген сол кісі болады. Расскажите, какие соревнования больше всего запомнились и стали вашими любимыми? Енді қандай жарыс болғанда
менің жаңа қатты қуанған жарысым ол жаңа Көкшетау барысы. Өйткені Көкшетау барысы деген белбеуді ұтып алдым. Жаңа ол менің өмірімде ұмытылмас күндердің бірі болады. Өйткені жаңа қуанышты, жаңа белбеу маған қызық болып көрінген. Жалпы Көкшетау барысы атанып жатсын, 2017 жылы атандың, қателеспесем. Қанша жалпы қанша бәсекелесу болды, қанша қарсыластарың қаншалықты мықты болды, және де қай жерден келген, қай өңірден болғанда аудандардан келген шығар, енді бастысы көп жерде. Сол қаншалықты қиын болды сол кезде, сол Көкшетау барысы атанудағы жолын. Сол жайында. Көкшетау барысын мен 2017-те алсам, қазақша күреспен 3 жыл айналысып жүріп, жаңағыдай көп тер төгіп деп айтсам болады. Көп еңбектің арқасында келді, және өткені қазір мықты балуандар көп, жас балуандар бар, ардагер балуандар бар. Және қанша жаңағы әдіс тәсілдерді жетік меңгерген балуандар өте көп. Қарсылас әрине оңай болмайды жүлдеге жету. Табандылықтың арқасында осындай жаңағы алға қойған мақсаттың арқасында осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Ну что же, Калымжан, прямо сейчас я предлагаю прерваться на нашу первую рубрику о самых актуальных и интереснейших новостях Казахстана и мира. Рахмет, әріптестер, қайырлы түн, құрметті достар, эфирде 4.0 жастар бағдарламасы, және де мен сіздермен бірге Бексұлтан Әбілсерікұлы. Жалпы әлем, еліміз Қазақстан осы жұма бізді қандай жаңалықтармен таң қалдырды екен, оны алдағы уақытта білетін боламыз. Эфирімізден алыстамаңыздар. Әйгілі қазақстандық әнші Димаш Құдайбергенов ғаламның үздік дауысы деген америкалық шоуда бақ сынауда. Күні кеше дауыс беру нәтижесі бойынша екінші орында тұрған Димаш Құдайберген бүгін 369-шы орынға бірақ түскен. Оны көрген әншінің фанаттары Ранкер рейтингтер сайтын сотқа бермек деп жазады. Қазақстандық әнші Димаш Құдайберген дауыс беру шабуылына бірнеше сағат қалғанда екінші орында тұрған. Ол дауыс саны жағынан тек Фредди Меркьюриге жол беріпті. Ал Димашқа әлемнің түкпір-түкпірінен 90 мың адам дауыс берген, әншінің 90 мың үліпілінің 16 мыңы ғана қалған. Ал әншіні ұнатпағандар дизлайк саны 113 мыңға жеткен. Ондай нәтиже күтпеген Димаш Құдайбергеннің тыңдармандары сайт ұйымдастырушыларына әлемнің түкпір-түкпіріне теріс пікірді қарша боратуда. Сонымен қатар әншінің тыңдармандары сайт әкімшілігінен түсінік беруді талап етті. Егер олай болмаған жағдайда Димаш Құдайбергеннің тыңдармандары ұйымдастырушыларды сотқа бермек. Отандық әнші Серік Ибрагимов өнер әлемінен алыстаса мал бауымен айналысатынын жасырмай айтты. Енді ауылдың баласымын ғой, сондықтан осындай іс ұнайды. Қалаға ет, қымыз экспорттаумен айналысқым келеді. Біразға дейін ән айтып, билетіп жүре бермейтін шығармын. Балалы шағалы боламын, қазіргі уақытта өнерім, жұмысым, ал болашақта хоббиіме айналатын сияқты, дейді Серік Ибрагимов. Континенталды кубоктың суперфиналы Ирландияда өткізілді. Бірінші ойында Арлан 4-2 есебімен Польшаның Катовице командасын жеңді. Содан кейін беларусиялық Гомель құрамасын 8-2 есебімен тізе бүктірді. Ақтық мәреде қызыл жейделі сойқандар Ирландияның Белфаст Джайтс командасымен кездесті. Ойынның алғашқы минуттарында Арлан командасының сұрмергендері Сергей Егоров пен Вадим Ермолаев қожайындардың қақпасынан саңылау таба білді. Үшінші кезеңде алаң қожайындары лайықты қарсыластық танытып, таразы басын теңестірді. Осылайша ойынның негізгі уақыты тең нәтижемен аяқталды. Буллиттық серияда мүлткетпей өз мүмкіндігін тиімді пайдалана білген Евгений Газников 3-2 есебімен Арлан командасына жеңіс сыйлады. 4.0 жастар бағдарламасын жіберіп алмай, әр жұмада біздің жаңалықтарымыздың куәсі болыңыз. Сөз тізгінін өздеріңізге беремін, әріптестер. Рахмет, Бексұлтан. Құрметті телекөрермендер, 4.0 бағдарламасы тікелей эфирде жұмыс жасауда. Студиямызға 25-25-05 номер арқылы хабарласып, немесе WhatsApp, Facebook, Instagram желілері арқылы өздеріңіздің сұрақтарыңызды қойып, немесе ізгі тілек ниеттеріңізді білдірсеңіздер болады. Дорогие телезрители, мы напоминаем вам, что работаем в прямом эфире, и по номеру 252505 вы можете позвонить к нам в студии, код для регионов 8716-2.
Кроме того, у вас есть отличная возможность оставить свои поздравления и пожелания в социальных сетях WhatsApp, Facebook и Instagram, адреса которых находятся у вас на экранах. Ну и что же, Гамжан, у нас первые пришли поздравления, первые приветы. Здравствуйте, хочу передать привет Айгерим от всей ее семьи. Итак, Айгерим, большой привет не только от вашей семьи, но и от телеканала Кокши и от молодежного телетриптиха 4.0. Желаю вам удачи, отличного настроения не только на эти выходные, но и на всю будущую неделю. Улугбек Жуламан, ты молодец, гордость нашего города Улугбек. Специальное поздравление, так сказать, слова добрые, светлые и чувственные специально для вас. Ну и что ж, я думаю, время продолжить нашу беседу. Біздің көрермен саған арнайы өзінің мақтауын, өзінің ниетін, тілегін жолдаған екен. Шынмен де, Көкше барыс атанып, жалпы тек қана барыс атанып қана емес, сонымен қатар республикалық ареналарда біздің намысымызды, өңіріміздің намысын қорғап жатқандықтан шынмен де сен қанша мақтаса да мақтауға тұралықта екенін көрініп тұр. Дәл осы орайда енді тағы да бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы қазіргі кезде қазақ күресімен қалай қаншалықты деңгейде айналып жүрсің, және де алдағы уақыттарда тағы да басқа бір жарыстар жоспарда бар ма? Иә, бізде алдағы уақыттарда жарыстар көп қазақша күресте. Ерлер арасында Қазақстан чемпионаты болады, және көптеген турнирлер болып тұрады. Біз күніне жаңағы жаттығу бізде аптасына 5 рет болады. И суббота күндері біз бассейн, тауға шығу, өзімізге қосымша дүниелерді жасайтын боламыз. Және де бізде сбор дейді. Өзімізге арнайы күнді белгілеп, ол уақыттарда күніне екі мезгіл тренировка болады, жаттығу болады. Солай-солай алдағы жарыстарға құдай қаласа жеңіске жетеміз деген мақсаттар бар. Енді осы орайда бір сұрақ қойғым келіп тұр, былай қарайтын болсақ, енді өзіміз кәсіби түрде айналыспағанмен біраз естуіміз бар, хабарымыз бар, бірақ сонда да кезінде студент болған кезде де қатарластарымыз бар, группаластарымыз бар, барлығы жаңағы біз сборда жүрміз деп айтылады. Осы сбор жалпы қалай жүзеге асады, қалай жүреді, сол жайында айтсам, өйткені кәдімгідей бірнеше уақытқа, біраз уақытқа кетіп қалып жатады спортшыларымыз. Иә, дұрыс айтасың, Ғалымжан, өйткені сбор деген жаңағы таңдамалы құрамадан таңдамалы жігіттерді бір жаңағы қаланы белгілеп, бір жаңағы Қазақстан мысалы әр өңірінен өз спортшыларды жинайды. Және де бізге ол кезде жаңағы кәсіби түрде оқу жаттығу жиындарын өткіземіз. Жаңағы енді күндіге өзіміздің көріп жүрген балдармен жаттығуда күніге алысып жүрген балдармен ол үйреншікті жағдай болып қалады күніге. Ал жаңа басқа өңірдің балдарымен танысып, олардың қалай жаттығу істегенін көріп, жаңа бір-бірімізге бөлісіп жаттығуларымызбен, жаңа солармен күресіп, жаңа алысып отсаң, ол тәжірибе әкеледі өзіңе. Және солай-солай біз өзімізді шыңдай түсеміз. Әрі сол сбордың ішінде ең мықты дегендер бәсекеге түсетін болады, иә? Иә. Ол ең мықты дегендер болғанда, жаңағы сол сбордан бір алдағы жарысқа, мысалға, дайындық түрінде сбор өткізеді. Оқу жаттығу жиынын өткізеді. Және де жаңағы сол жарыста оқу жаттығу жиынында қалай нәтиже көрсеттің, жаңағы қаншалықты деңгейде жаттығу көрсеттің, жарыста соны барымызды салатын боламыз. Жақсы, енді дәл тағы да бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы өкінген сәттерің болды ма осы күрес барысында, мына әттеген-ай деген кездерің? Иә, ол әрине болып тұрады, өйткені бұл спорт болған соң бірде жеңіс, бірде жеңіліс. Өйткені күресте аяғыңды сәл шалыс бассаң, бұл опық жеп қалатын сәттер кездесіп жатады. Ол әрине мынау енді кейде ұтылған сәттерде, жеңіп қалған сәттерде жаңағы әттеген ай осы ол секунд қой, мысалға жаңағы жеңістің дәмін татып қалу үшін, иә, таза жеңіс деген болады бізде мысалға. Сол уақыттарда әттеген ай деп өзің жаңағы өкініп қалатын кездер болады, бірақ ол өкініш саған сабақ ретінде болады, және екінші соны қайталамауға тырысасың.
Я думаю, что ни для кого не секрет, что совмещение определенных видов физической культуры, оно всегда положительно влияет на здоровье и на здоровье и силу человека. То есть, если совмещать походы в бассейн, катание на велосипеде, ту же пробежку с основным видом спорта, который занимается спортсмен, это, конечно, очень хорошо. А что в плане борьбы? То есть, насколько я знаю, существует три разных разновидности. Греко-римская, вольная и казак-фарисея. Соответственно, существует ли такой вариант заниматься параллельно каждому из этих видов борьбы? Я вол. Эр Крюстин, Визнин, Адсасилер, Артур Болгантатан, жаңағы басқаша белгілері болып тұрады. Мысалға, жаңағы грек-рим еркін күрестерінде қоғамда біліп жатамыз. Ол грек-рим еркін күресінің балуандарының біріншіден құлағы сынады. Құлағының сынуынан біліп жатамыз. Олар жаңағы партерде көп алысады. Ал біз жаңағы тік тұрып, аяққа тік тұрып таза әдістер жасайтын болғандықтан бізде басқаша болады. Және де басқа артықшылықтар, басқа қатты артықшылықтар жоқ, сол жөнінде болады. Жақсы, енді тағы да бір сұрақ қойғым келеді. Мына жалпы келгелі отырғалы, сұхбатымыз басталғалы, жалпы күрес саласында, спорт саласында әңгіме қозғап отырмыз. Дәл енді осы орайда басқа дүниені сұрағым келіп отыр. Күрестен басқа жалпы немен айналысасың қазіргі уақытта? Сол жөнінде айтып кетсең, хоббиің жайында болсын. Күреспен басқа біз, мен негізі атқа мінгенді ұнатамын өз басым. Жаңағы жылқы жануарын өзі жаным қалап тұрады. Өзі ауылда, үйде де ат ұстайтынбыз. Атқа мініп өстік жас кезден. Мынау енді қолым босаса, мынау қала маңындағы ипподромға барып атқа мінуді ұнатамын өз басым. Бывают ли такие ситуации непредвиденного типа, допустим, на соревнованиях идет до встречи с соперником какая-нибудь, сказать, недопонимание, такая ситуация, допустим, ссора какая-то определенная или что-то из этого? Я вот был прат, вот жаңағы, вот көбінше, наверное, бірден облыстық турнирлерде, облыстық жарыстарда күресіп жүріп, жаңағы, жақсы нәтиже көрсетіп жүріп, бірден республикалық турнирлерге шыққан кезде, наверное, көзің ашылады деп жатады ғой. Бірінші барған кезде ол әр адамда болады, сасқалақтайсың, жаңағы не бір үлкен балуандарды көресің. Біздің қазақша күресте мынау енді тақырыпқа сәйкес нағыз соған дәлел болады, түйе палуан деген сайыс болады. Ол салмаққа қарамайды. Және де жаңағы тұрған кезінде жанынан үлкен-үлкен балуандар өтіп бара жатқан кезде адамның мысы басылады. Ол енді біз мынау енді мен қазақша күреспен 5-ші жыл айналып жатқандықтан ол ондай белгілер бізге уже үйреншікті жағдай. Таңсық емес. Ол енді мынау енді жаңадан қазақша күреске бет бұрып жатқан балаларға ол ондай жағдай болып тұрады. Жақсы, Ұлықбек сөзің аузында. Құрметті телекөрермендер, біздің өңіріміз жалпы көкше жері қандай да бір спорт түрінен кемде емес. Сол себепті өздеріңіз куә болғандай, жақын арада ғана біздің жерлес шайбалы хоккейден Арлан командамыз континент аралық жарыстың жеңімпаздары атанып айтты. Сонымен қоса кеше ғана өткен Қазақстан біріншілігінде алматылық команданы жеңіп, тағы да бір жерлестерін бір қуантқан болатын. Действительно, историческим событием был ознаменован начало 2019 года. Наш хоккейный клуб «Арлан» стал обладателем континентального кубка. И буквально прямо сейчас вы более подробнее узнаете о том, как прошли соревнования и как мы встретили наших спортсменов.
Впервые в истории казахстанского хоккея наша отечественная команда стала победителем континентального кубка. Мы находимся в аэропорту города Астана и буквально через несколько минут встретим наших чемпионов. Холодный расчет, ни к чему афоризмы. Хоккей для мужчины – это стиль жизни. Пусть нами гордится наш Казахстан. Мы вырвем победу, вперед, Орлан! Уважаемые болельщики, встречаем хоккейный клуб «Орлан», который впервые в истории нашей страны выиграл континентальный кубок! Для отечественного хоккея этот успех стал дебютным. Казахстан стал 11-й страной, чей клуб выиграл континентальный кубок. Отметим, что с 2009 года континентальный кубок является единственным международным турниром среди мужских клубов, проводимым под эгидой Международной федерации хоккея. Поздравляем спортсменов! Орлан, чемпион! Команда «Орлан» стала чемпионом континентального кубка Северной Ирландии. Поэтому это очень успешный чемпионат, можно сказать, для наших казахстанцев в общем. Континентальный кубок проводится с 1997 года под эгидой Международной федерации хоккея. В нынешнем конкурсе приняли участие чемпионы 17 стран. Ну, конечно, очень хорошие эмоции, одни только положительные. Очень сложные были игры для «Орлана». И не так просто все складывалось. Хороший уровень этих команд, особенно в финальных играх. Ну, «Орлан», конечно, с победой. Молодцы, пацаны, выстояли, выдержали. Эта игра, мы понимали, что мы можем пропускать, мы можем забивать. Мы просто делали дальше свою работу, и она привела нас к этому результату. Это не первая и не последняя победа наших кокшетауских хоккеистов. Безусловно, в будущем орлановцы ждут новые вершины. Дорогие телезрители, мы продолжаем. Номер студии 252505. Звоните к нам, передавайте приветы и поздравления своим родным и близким, а также задавайте вопросы нашим сегодняшним гостям. Кроме того, у вас есть отличная возможность передать свои пожелания и поздравления в соцсетях WhatsApp, Instagram и Facebook, адреса которых находятся у вас на экранах. Ну и у нас очередное поздравление. Спасибо телеканалу Кокшей, передача 4.0 за знакомство с нашей молодежью, с такими спортсменами, как Улутбек. Конечно же, это наша работа, это, так сказать, затея нашей передачи, осветить как можно больше тандем активной молодежи нашего города и области специально для вас, дорогие телезрители. Ал біз әрі қарай жалғастырайық. Мына Ұлықбек, жалпы өңірімізде, не болмаса республика көлемінде қазақ күресінен қандай шаралар жоспарлануда, сол жайында бөлісіп кетсең, екен көрермендерімізге қызық болу керек. Мынау қазақ күресінен ең бірінші біздің қазақ еліне танымал ол Қазақстанның барысы турнирі жылда анау шілде айының басында өткізіледі. Және де көптеген Евразия барысы, әлем барысы деген ауқымды шаралар өтіп жатыр. Әлемдік деңгейдегі балуандар келіп күресіп кетіп жатыр біздің елімізде. Оның өзі көңіл көншітерлік жағдай. Және анау арландар сайысы,
мынау жақында естіп қалдым. Енді мынау өнер барысы деген жаңалық ашылып жатыр екен, мынау өнер жұлдыздарының арасынан. Ол да бір қуанышты жағдай ғой. Жаңа әншілеріміз біздің қазақша күресімізге күресіп жатса, ол да бір қазақша күресінің дамуына бірден бір нақты қадам деп айта аламын. Рахмет. Енді дәл осы жерде ең соңғы сұрағым бүгінге отыр. Спортшыға тән спортшыда болу керек ең басты үш қасиетті атасаң. Ең біріншіден менің ойымша спортшы ол жалқау болмау керек. Біріншіден өйткені жалқаулық ол жақсы нәрсе емес. Және де спортшы дұрыс тамақтана білу керек. Питание деп жатамыз ғой, ол дұрыс тамақтана білу керек. Одан кейін барып жаңағы табандылық, жаңағы қайтпас қайсарлық, жаңағы намыс болады ғой. Жаңағы сол керек деп. Осы үш қасиет болса спортшы дәрежелерге жетеді деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Шынында да Ұлықбек осы өзінің жетістіктерімен жалпы өңіріміздегі қазақ күресі болсын, басқа спорт түрлері болсын, қалай дамып жатқандығымен бөліскенің үшін келіп, алтын уақытыңды бөліп бізге келіп қонақ болып отқаның үшін үлкен рахмет. Дәл қазір сенде өзінің жақындарына, туыстарына, не болмаса бүкіл қазақ еліне деген өзіңнің ниетіңді, ықыласыңды, сәлеміңді жолдауға мүмкіндік бар. Мен осы сәтті пайдалана отырып өзімнің ата-анама, бауырларыма, туған туыстарыма, қарындастарыма сәлем жолдағым келіп отыр Көкшетау қаласынан. Және де бүкіл қазақ еліне сәлем жолдаймын. Жас балдарды қазақша күрес үйірмесіне беріңіздер, балдарыңызды спортпен айналысуға мықты болып өссін десеңіздер, спортқа балдарыңызды осы бастан жас кезден әкелулеріңізді сұраймын. Отлично, Ұлықбек, спасибо, что сегодня стали гостем нашей сегодняшней передачи. Мы желаем вам удачи и дальнейших творческих, спортивных и работоспособных успехов. Мы прощаемся с вами. До новых встреч в будущем. Если сейчас аман заволнс. Ал, құрметті телекөрермендер, экраннан алыстамаңыздар, дәл қазір құлақтарыңызды әсем әнге түрсеңіздер. Дорогие телезрители, буквально через несколько минут после нашей следующей музыкальной паузы мы вернемся в эфир и познакомим вас с нашим следующим гостем. Не переключайтесь. Better, better, let's get it.
Құрметті көрермендер, дәл қазір 4.0 бағдарламасы тікелей эфирде жұмыс жасауда. Студиямызға хабарласып, 25-25-05 номері арқылы өздеріңіздің сұрақтарыңызды, қонақтарымызға деген сұрақтарыңызды қойсаңыздар, және де ізгі тілек ниеттеріңізді білдірсеңіздер болады. Ну и наш вечерний эфир продолжается, и наш следующий гость Сергей Цирюльников. Добрый вечер, добро пожаловать к нам в студию. Здравствуйте. Вы же так представили меня, я думал, сейчас будет протяжно. Сергей Цирюльников, это кросс. Ну ладно, ничего. Здравствуйте, уважаемые друзья. Очень приятно находиться у вас в студии на Как Читав ТВ. Я думаю, много людей сейчас смотрят. Вы меня представили, я являюсь рекордсменом мира, рекордсменом книги рекордов Гиннесса именно по силовым номерам. Являюсь продолжателем силовых традиций, в частности, батыров Казахстана, таких как Хаджимукан Мамайпасов, Балуан Шалак, батыров прошлого, как Кобланды, Богимбай, Карасай Батыр и многие другие. И Сергей Батыр, да, сейчас? Сергей Батыр, звание батыра, думаю, достоин каждый казахстанец, так как история очень богата. Поэтому... Я смотрю, вы нам хотите кое-какие номера показать? Ну, я думаю, что я, наверное, покажу вам. Вы хотите сразу этого видеть? Не-не-не. Ну, буквально для разогрева можно что-то. Ну, для разогрева давайте. Вы, наверное, чтобы уже объективно оценить. Многие, наверное, видели, да, там, разрывание одной колоды карт. Ну, одна колода карт, я думаю, это несерьезно, там, для рекордсмена мира, там, для рекордсмена Гиннесса. А вообще, мой рекорд составляет одновременное разрывание 6 колод карт. Это является мировым рекордом. Это, там, 200, больше 200 карт. У нас сколько здесь есть? Ну, вы попросили меня работать сидя, поэтому буду делать сидя. Ну, три, может, три? Могу четыре, в принципе, если вы хотите. А ваш основной рекорд именно по картам? Нет. По картам карты это просто мое баловство. Я не считаю это что-то там такое. Даже за разминку не считаете? Даже за разминку не считаю. Это 180, это тут? Одновременное разрывание, да, там, трех-четырех карт. Колод карт это для меня... Просто такое баловство. Одна колода карт, если одну разорвать, то ее можно разорвать в длину и в упаковке. То есть не распечатать. Что я могу вам показать? Ну, давно я не делал этот, сидя, конечно. Вы говорите, сидя. Ну, давайте я покажу вам, как это делать. Это будет... Примерно поняли, как это выглядит. Вот это примерно вот такое время все. Давайте я один попробую. Можете, да, подать? Желательно в упаковке ее. Это упаковка. Тебе вряд ли что-то. Так вот, уважаемые друзья, я хочу показать. Сейчас оператор все крупно нам покажет. Мы можем посмотреть. Не распечатывай! Я хотел в упаковке показать тебе разрывание. Вот именно в клеенке. Ну что ж, Сергей, думаю, спрашивать, страшно ли ночью подворотни одному гулять, без смысла нет. Ну да, конечно. Нет, это все равно страшно, потому что против лома нет приема. Следующий номер это разрывание календарей. Тоже считаю его детским. Ну, если его просто напополам порвать, тоже будет неинтересно, да? Ага. Я могу такой календарик порвать на 6 частей. 6. На 6. Да, ну, сейчас с я думаю... С такими огромными руками, да? Да, ну, вот, можете попробовать, да. Я потому не что... Нет, потому что это просто будет так, неинтересно, и если просто напополам его рвать, это будет просто неинтересно, да. Нет, никак. Ну, ты я тоже думаю, твой рекорд будет только очень трех. Да, это, его рекорд будет, это просто попытка порвать календарь. Так, короче... ну как бы вам. А, тут главное, смотрите, здесь есть вот такие углы, об которые можно порезать руки. Ну я уже начал рвать, видите, уже, ну. Уже, значит, отступать мне уже некуда, да? Видно, да, что он там рвется там. Да. Вот, да? Давайте, могу вот. Давайте вот так, смотрите, у меня две части есть. Могу либо эту порвать. Какую хотите? Давайте вот эту. Это какой хитрый, а? Ну, ее давайте, наверное, можно в длину порвать, можно так, но я, наверное, думаю, так порву ее. Вот это от календаря еще одна половинка, то есть он рвется еще раз, и еще раз. То есть его здесь можно еще раз порвать, соответственно. Вот. Ну, я тебе сразу, вот, это на три части получается, да? Вот, три части. Видно, да? Там оператор, или там из-за моих перчаток, наверное, не видно ничего. Вот. Три части. И еще одну вот давайте порву. Я на 6 не буду. Сейчас я ровненько сложу. И еще одна. Ну, это, я считаю, такие детские забавы. То есть это делается все, не напрягайся. А, я, наверное, немножко... Ну, вот, вот так это будет смотреться. Смотрите, ребят. Впечатляет. Вот так. Раз. Только не говорите, что грелку тоже рвать будете. Грелку давайте. Я этого не выдержу. Я думаю, наверное, на вопросы поотвечаю. Но можно еще раз порвать вот эту штуку. Я думаю, вы поняли, что это. Ну, мы уже, так сказать, ваши сильно не сомневаемся. И все же хотелось бы задать вам такой вопрос. Скажите, ваши основные достижения уже в этом виде спорта, вот именно, как вы уже сказали, рекордсмен мира.
Расскажите нам об этом рекорде. Рекордсмен мира, но у меня порядка 12 рекордов. 12 рекордов. Именно какой вас интересует? Один из последних это была тяга. Тяга локомотива весом 180 тонн, который я протащил на 20 метров. Локомотив 180. То есть это был поезд с прицепным цистерной. То есть я его протащил на расстоянии 20 метров. То есть я его не просто сдвинул, как все это делают, да, там 5-4 метра. Я протащил его 20 метров. Это один из последних. Потом был рекорд, я не дал залететь двум самолетам. Мощность самолета была 240 лошадиных сил. Два самолета в разные стороны тянули, то есть я не дал им взлететь. Это одни из последних, которые были установлены в этом году. Потом зубами я поднял 240 килограммов. 240. Да. Потом одновременно я разорвал 6 колод карт сразу. То есть менее чем за 15 секунд это было. Рекордов очень много на самом деле. Mm-hmm. Но самым большим достижением я считаю то, что я пропагандирую культуру, силовую культуру батыров нашей страны. Это, наверное, самое главное достижение. Рекорды этого сегодня есть, завтра нет. Никто не обновил, да, ваш рекорд? Да, ну, знаете, даже тут дело даже не в том, что кто-то обновил. Может быть, кто-то и побьет. Это будет только хорошо, если кто-то будет пробовать бить. Это меня будет только радовать. Но я считаю, нужно дальше. Именно все мои рекорды, которые я пытаюсь установить, это рекорды прошлого, которые выполняли наши батыры. То есть мой меч, который весит 34 килограмма, такой меч был у Кобланды Батыра. Соответственно, я сделал такой же меч, как у него. Копье у меня есть, весит 50 килограмм. С таким копьем управлялся Кабанбай Батыр. У Кабанбая было Батыра такое копье. Все сделано наподобие наших батыров прошлого. Вся культура, этнос Казахстана. Я хочу это передать, сочетать и показать, что действительно в Казахстане живут самые сильные люди. А у вас такая сила с детства, да, или как это? Как дается ли этот талант с рождения, или к нему нужно прям идти? Нет, есть, я скажу вот так, ребят, истинная сила начинается у человека в голове. То есть многим людям мешает именно вера в то, что он сможет это сделать. Нужно сначала в это поверить, а потом ты добьешься уже всего, что ты захочешь. И далее, есть определенная система тренировки, называется изометрическая гимнастика. По этой системе занимались батыры прошлого, такие как Александр Зас, Хаджимукан Мунайпасов, Иван Поддубный. Также есть система подготовки силовой гимнастики, по которой занимались спецподразделения КГБ СССР. Эти методики я использую в данной подготовке, они сейчас запатентованы. Программа называется «Силовая рама» или «Силовая гимнастика». То есть программа принадлежит сейчас полностью всеми правами мне, и я занимаюсь ее распространением не только в Казахстане, но и по всему миру. Отлично, Сергей, я думаю, сейчас самое время прерваться на нашу следующую рубрику. Әртесіміз дайындаған арнайы рубрикаға кезек берейік. Рахмет, әріптестер. Кеш шарық 4.0 жастар бағдарламасының тұрақты көрермендері көп жандар айтады. Негізі қыздардың жұмысын жігіттер жасай алмайды дейді. Мен бүгін осы тұжырымды жою мақсатында Самал сән салонына келіп тұрмын. Біз бүгін осы жерде қыздардың бетін әрлейтін боламыз. Қызықтар алды, арнадан ауыспаңыздар, құрметті теле көрермендер. Up all night, ordering pad thai, then we gon' sleep till noon. Me with no makeup, you in the bathtub, bubbles and bubbly. Ooh. Құрметтелі көрермендер, дәл қазір біз Самал сән салондамыз. Біздің дәл қасымызда осы Самал сән салонының жетекшісі Самал Жүсіпова ханым тұр. Олай болса, Самал ханымға өз сауалдарымызды қойық. Самал ханым, жалпы осы салада қанша уақытта бері айналысасыз? Я в этой профессии профессионально где-то уже будет 3 года примерно. Жалпы біз сияқты тілшілерге осындай бет әлеу жұмысымен сіздің салоныңызда айналысуға бола ма? Әрине болады. Олай болса, құрметті теле көрермендер, арнадан ауыспаңыздар, бізде қызықтар енді басталып жатыр. Құрметті теле көрермендер, егер бет әлеуін десеңіздер, маған кеп жазылыңыздар, мен арнайы өзім бояп беретін болам. Ну
жалпы көз бояу үшін қандай түсті көбінесе қолданады қыздар? Ну, сейчас в моде у нас такие более с блеском, да, оттенки, да, вот такие вот шиммерные, вот такие вот, да, вот пигменты. Потому что недавно был Новый год, наверное, вот, вот веяние праздника до сих пор сохранилось. Но в данный момент у нас клиентка хочет более такой нюдовые, да, оттенки. Мы берем сначала вот этот, наносим, потом миксируем его с этим. И немножко темнее возьмем оттенок и чуть-чуть угол глаза подчеркнем. Ал сонда үш түсті бірдей қолдану керек болады ғой, сіздің ойыңызша? Да, можно не только три, можно вообще фантазия в этом так не ограничена. Құрметтелген көрермендер, 4-0 жастар бағдарламасының тұрақты көрермендері бет әлеу жұмысының қыры мен сыры туралы біз бүгін кеңінен білдік. Осы үшін біз Самал ханымға көптен көп рахметімізді айтамыз. Құрмет Көкшетау қаласының қыздары әдемі де көрікті сұлу болып жүремін десеңіздер, Самал сән салонына келіңіз. Ол жерде мен абзал сіздерді тамаша көңілкемен күтіп алатын боламын. Мен сіздермен қоштаспаймын, тек қана келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Енді мен сөз сізгінің студиядағы әріптестеріме беремін. Рахмет Абзал. Құрметті телекөрермендер, экран алдынан алыстамаңыздар. Дәл қазір біздің студиямызда әлемдің неше түрлі рекордтарын жаңартқан Сергей, сол себепті 25-25-05 номер арқылы ол кісіге өзіңіздің сұрақтарыңызды, не болмаса тілек ниеттеріңізді білдірсеңіздер болады. Номер студии 252505, код для регионов 8-716-2. Звоните к нам, передавайте приветы и поздравления своим родным и близким. Кроме того, у вас есть прекрасная возможность оставить свои пожелания и поздравления в социальных сетях WhatsApp, Instagram и Facebook, адреса которых на ваших экранах. Ну и мы продолжаем. Сергей, меня до сих пор просто волнует этот вопрос. Как? Просто как это возможно? Как можно обрести такую нечеловеческую просто силу? Да, здесь вопрос очень простой. Вот смотрите, я отвечу вам следующим образом. То есть, если у человека большой живот, это же не говорит о том, что у него хорошее пищеварение, да? Если у человека большая голова, это не говорит о том, что у него большие мозги, правильно? Или о наличии его ума. Если у человека большая мышца, это тоже не говорит о его физической силе. Истинная сила начинается в силе связок. Система направлена именно на то, чтобы развивать связочный аппарат. Ты не можешь быть, не можешь быть там здоровым дядькой, там, весом там, под 150 килограмм и быть сильным. Ты можешь быть обычным парнем, среднестатистическим весом, допустим, 70 килограмм и делать то же самое, что делаю я. И даже более гораздо серьезные вещи. Допустим, если рассмотреть пример такого силача, как Александр Зас, который был ростом 1,63 м или 64 и весил порядка 70 килограмм, который поднимал лошадь 450 килограмм, разрывал цепи пятерки, завязывал толстые болты в узлы и так далее, который до сих пор не может не повторить ни один силач современности. Поэтому все дело именно в связках. Если не секрет, сколько жмешь? Жим лежа? Ну, лучший результат был 245. Ну, я хочу сказать, я профессионально не занимаюсь жимом лежа. Это я делаю так ради баловства. Еще один интересный предмет на нашей столе появился. Я знаю, что ты хочешь попробовать это сделать. Я не хочу. Ладно, хорошо, предоставим отличную возможность, Сергей, для вас. Ну, я хочу сказать, что да, это обычные зубочистки, друзья, гвозди 200. Я уже за свою жизнь перегнул очень много. Но самый интересный был случай. Я один из таких гвоздей. Галамжан, ты что не будешь гнуть? Может, попробуешь? Давай вместе. На счет три. Давай. Раз. Короче, нет, ты вот, ну, ему желательно перчатки, потому что он может руку поранить. Да. Ребят, если будете делать, то внимательно следите за руками. Обязательно соблюдайте технику безопасности. Если ты будешь гнуть, то вот так лучше гни, чтобы ты не порезал руки, да. Но кто обладает большой физической силой, там не надо, то есть как Галамжан, это просто выполняется вот таким вот образом. И, кстати, такой узел завязывал наш прославленный Палуан Хаджимукан Мунайпасов из двух гвоздей, и когда он ездил по улам, он такие гвозди дарил и завязывал уважаемым людям. Да. И как вы знаете, на последнем форуме я встречался с президентом России Владимиром Владимировичем Путиным. И именно эту фигуру из гвоздей... Петропавловский, да? Петропавловский, да. Именно эту фигуру из гвоздей... Ну, я сейчас так немножко его подровняю.
именно вот такую фигуру из гвоздей. Сердечко, да? Это узел из гвоздей, да, узел Хаджимукан. Именно такой узел я подарил Владимиру Владимировичу Путину. Нурсан Абишичу, президенту Беларуси Лукашенко, Рамзан Кадырову и Миниеву. Так что это вашей передачи от меня. Ну, то есть, большое спасибо. Сергей, скажите, пожалуйста, какие планы у вас в будущем? Сокрушение каких именно рекордов? На что? На что планы? Допустим, сокрушение новых мировых рекордов. Ну, видите, дело какое, ребят. На самом деле, я готов сейчас установить порядка 6-7 рекордов мировых. Но дело в том, что это совершенно неоплачиваемо. Совершенно, кроме меня и нескольких единомышленников, это никому не нужно. То есть, я это делаю в большей степени, чтобы пропагандировать силовую культуру Казахстана. Это и есть вообще на самом деле Рухани Жангуру. Просто немножко обидно становится, когда люди поворачиваются спиной к своей культуре и истории. Mm-hmm. Это очень печально. Я считаю, эта силовая традиция – это целый пласт культуры. Раньше, задолго до появления футбола, волейбола, тенниса, хоккея, были определенные тесты, чтобы определить, готов ли мальчик идти в бой. Да. Он не занимался кем, не занимался чем. Я не против никакого вида спорта. Я говорю о том, что это пласт силовой культуры Казахстана, о котором мы должны помнить и чтить его. Поэтому рекорды я, конечно, установлю в этом году. Будут они. И, кстати, да, вопрос, который часто задают, ребят, ни рекорды не оплачиваются никакие, ни Гиннесса, uh-huh. ничего. Я от этого ничего не зарабатываю, это делаю просто потому, что я хочу это делать. Uh-huh. И я хочу продвигать силовую культуру Казахстана дальше по миру. А чем вы вообще занимаетесь? Какой ваш основной заработок? Основной заработок? У меня есть небольшой бизнес. Очень небольшой бизнес, я зарабатываю очень скромно. Я не зарабатываю 500 тысяч, как большинство казахстанцев. Я отношусь туда, в когорте ниже, которая зарабатывает порядка 120 тысяч. И вот, и все свои рекорды я оплачиваю со своего кармана. Такие дела, ребят. У нас тут очередное сообщение. Сергей, ты сила нашей страны, наш чемпион. Мы гордимся тобой. Вот одна фигура такая, это... Вот если зритель бы забрал, ему вот это сердце бы ему передали. Именно от меня было бы круто. Так что звоните в студию, номер телефона вы знаете. Этого парня вы тоже знаете. Так что у него подарок для вас за такое прекрасное пожелание для меня. Действительно, очень-очень мило. Что насчет семейной жизни? Я женат, у меня двое детей. Вот, у меня всего лишь... сколько? 6 жен у меня сейчас. Детей пока мало. 6 жен? Да, 6 жен. Всех покорили стальными сердечками. Ну и не только стальными сердечками, есть еще другие способы. Сергей, очень бы хотелось узнать, с какой стороны лучше всего подходить к этому виду спорта, или это все же стоит назвать хобби, как вы считаете? Это, я же говорю, это целый пласт, исторический пласт силовой культуры. Это целая традиция. К этому нужно подходить сознательно и со здравыми людьми, которые будут вас направлять, курировать по ходу вашей деятельности. Отлично, Сергей. К сожалению, время нашего сегодняшнего эфира подходит к концу. У вас есть отличная возможность в эфире молодежного телетриптиха 4.0 передать привет и поздравления своим родным и близким, а также напутствие начинающим, так сказать, сивачам. Да, напутствие. Ну, на самом деле, ребят, хотел бы обратиться, пока есть такая возможность, пока мне дали такую возможность. Хочу сказать следующее. Самое главное в нашей жизни – это оставаться человеком, не забывать свою культуру, ценить своих друзей и уважать своих родителей. Быть просто человеком. Всего хорошего, крепкого здоровья и стальных связок, ребят. Отлично, Сергей. Вот отличный пример истинного патриотизма нашей страны. Ведь не зря Нурсултан Абишевич Назарбаев в своем программном документе «Рухани Жангуру» акцентирует свое внимание на популяризации национальных ценностей, обычаи, культуры и традиции. Конечно же, возрождение национальных видов спорта и подобных атлетических видов, несомненно, положительно скажется на нашей молодежи и будущем нашей страны. Дұрыс айтасың, Ваня. Ал Сергей, сізге біздің студиямызға келіп, осындай өзіңіздің өнеріңізбен бүкіл Қазақстанның алдында, жалпы көкше жұртшылығының алдында өзіңіздің өнеріңізбен, өзіңіздің мастерствоңызбен бөліскеніңізге үлкен рахмет. Рахмет. Всем большое спасибо, Сергей. Мы желаем вам удачи, отличного настроения и новых, приновых рекордов. Следующая музыкальная композиция будет звучать специально для вас. Танцуем. Ғашықтық сезім.
құрметтелі көрімендер, 1-2 минуттан соң сағат тіліде 4-0-ді көрсететін болады. Бүгінгі күн осымен аяқталды. Нөлден бастаған жастардың қадамы нұрлы болғай. Ну а на этом у нас сегодня все. Мы прощаемся, но ненадолго. Смотрите 4.00 каждую пятницу с 23.00 и оставайтесь в теме. Мы желаем вам удачных выходных и отличного настроения. До скорых встреч в эфире.